Қатысушысымын. Номер 15 орта білім беретін мектебінің 7 ә сынып оқушысы Қалиева Айша. Жетекшім Төлік Оңыр Жадыра Құнанбайқызы. Мен Мағжан Жұмабаевқа арнаған өлеңімді оқып берсем. Мағжанмен сырласу. Жыр данасы Мағжан, ақын алыбым, өлеңіңнен мен өзіңді таныдым. Ақындықтың шексіз шыңы биікте, арасында жүргендеймін сағымның. Шомылдым мен өлең сөздің нұрына, шолпан болып шаштың бізге шұғыла. Жалған, жалғандықтың қашқан кезде жанаға, жүрегімнің түпкіріне тығылам. Сен жырланған, мен жырлайтын заман бір, сен аңсаған, мен аңсаған арман тұр. Тұғырынан түспесе екен төл тілім, тамырымнан айырылмасын тарлан жыр. Сезімдердің сыңғырласын күлкісі, көңілдердің ауысқанмен жыл құсы.